Иранда көмір кен орында болған жарылыстан көз жұмғандар саны 51 адамға жетті. Қайғылы оқиға оңтүстік Хорасан провинциясындағы Тебас қаласында кешкі сағат 9-да болды. Жергілікті ақпарат агенттіктерінің хабарлауынша метан газы жарылған. Құтқару операциясы жалғасып жатыр. Сондықтан құрбандар саны әлі де өсуі мүмкін дейді билік өкілдері. Жарылыс болған кезде жер астында 69 жұмысшы болған, олардың 17-сі құтқарылды. Түрлі дене жарақатын алды. Иран президенті Масуд Пезешкиян марқұмдардың туыстарына көңіл айтты.